Еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша жаңа гуманитарлық білім, қазақ тіліндегі 100 жаңа оқулық жобасы аясында медиаэтика кітабы қазақ тіліне аударылған болатын. Бұл оқулықты Тұран университеті алғашқылардың бірі болып қабыл алды. Авторлары Лиен Пек пен Гайрил болып келетін бұл кітап студенттер мен жас мамандарға бұқаралық ақпарат құралдары саласында кездесетін этикалық мәселелерді шешу жолдарын көрсетуге арналған. Кітап бетінде қамтылған оқиғалардың барлығы бұқаралық медиада, қоғаммен байланыс саласында, жарнама, мерзімді басылым мен радиода және онлайн журналистикада жас мамандардың басынан өткізген оқиғалары. Негізгі оқулық ретінде кітап батыстық этика теорияларының түсіндірмелері, этика кодекстері, моральдық кемелденуге қатысты зерттеулер туралы бір семестрге қажетті материалдарды қамтиды. Сонымен қатар кітапта бақ этикасы туралы басқа кітаптарда жоқ жастарға қатысты 25-тен астам оқиға бар. Курс пікірталас ұйымдастыруға, бақылау сұрақтарын қоюға, эссе жазғызуға немесе емтихан қабылдауға мүмкіндік береді. Кітап студенттердің теориялық білімдерін тәжірибемен оңтайлы ұштастырып, өмірде кездесетін тосын күрделі мәселелерден жол тауып шығуға баулайтын тағылымды еңбек. 100 жаңа кітаптың бірінен білім алуға бізге де бұйырған екен. Қазіргі таңда журналистикада көп жағдайда медиаэтиканың бұзылып жатқанын байқап жатамыз, көріп жатамыз. Болашақта сондай қателіктер жібермес үшін бізге де бұл кітаптың теория жүзінде де, практика жүзінде де берер пайдасы мол деп білемін. Сондай-ақ қазіргі елімізде болып жатқан жағдайларға байланысты Тұран университетінің электронды кітапханасынан онлайн түрде оқуға мүмкіндік алып отырмыз. Бұл да бір қуантарлық жайт. Бақ саласында жұмыс істеуге ниетті болашақ маман ретінде менің бұл кітаптан алған білімім мол. Алғашында медиаэтиканы тек журналистің сөйлеу мәнері, киіну әдебі деп түсінетін студенттер үшін кітап медиаэтиканы екінші бір қырынан аша алды. Кітапты оқығаннан кейін авторлық, құқық, фото өңдеу сияқты мәселелермен қатар ұжымдағы ішкі кикілжіңдер кезінде мен не істей аламын деген сұрақтың жауабын ала аласыз. Медиаэтика пәні журналистика мамандығына 2018-2019 оқу жылынан бастап оқу бағдарламасына енгізілді. Сонымен бірге оқулықтың электронды нұсқасын университетіміздің кітапханасынан төмендегі сілтеме бойынша кіріп, оқып таныса аласыздар. Сондай-ақ Қазақстанның ашық университет платформасы OpenUKZ арқылы видеолекциялар топтамасын еркін тамашалай аласыздар.